Елімізде заңсыз сақталған қару-жарақтарды сатып алу акциясы жалғасып жатыр. Бұл қоғамдық қауіпсіздікті сақтауға бағытталған іс-шара. 2010 жылы қазақстандықтар өз еркімен ішкі істер органдарына 600-ден аса қару тапсырса, былтыр бұл көрсеткіш 1200-ге дейін өскен. Ал соңғы 3 аптаның ішінде тәртіп сақшылары 2000-ға жуық суық қару жинады. Тұрғындар бір автомат, 250-ге жуық иір ойықты мылтық, 1300-ге тарта тегіс оқпанды қару, 4 жару құрылғысы, 5 келедей жарылғыш заттар мен 47 мыңдай оқ-дәрі тапсырды.